Otan алдындагы борушун өтөүгө ант этти. Капшагай гарнизонунун 35-ші десанттык шабуулдаушы бригадасында салтанатты жыйын өттү. Элиталык аскер катарына келген бозбалалар ант кабылдап сарбаз атанды. Мен Казакстан Республикасынын азаматы Эркебаев Миржан Адилханулу Karul kuşlar qatarına girip oturup ant qabıldaymın. Desanttık şabuuldaushı askerleri 400 sarbazbin toluqtı. Askeri kızmet nötevge kelgendir aldımen bir ay boyu askeri jargını jattap, fizikalıq dayındık, saptık jürüs-türüstü üyrengen. Er jigittердің ömiründegi maңызды sätke karul kuşlardың ardagerleri Konayev qalasının atkarushu organ ökülderimen atanalar kuə boldı. Balam Aslan Satıqıp osı desanttık şturmavoy vayskasına keldi. Өзі отан алдында борышын өтеуге өз еркімен келіп, өзі құлшынып кетті. Мен ұлымды мақтан етемін. Менің ұлым сондай талапты бала. Және де осы баламен бірге кеткен балдарға мен сәттілік тілеймін. Барлық мен ер азаматпын деген барлық баланың бәрі азаматтық отан алдында борышын өтеуге міндетті. Салтанатты жиында әскери қойылым болып, қоян-қолтық ұрыс, қару қолдану тәсілдері көрсетілді. Одан кейін сарбаз атанып сапқа тұрғандарда штаб бастығы, десанттық шабуылдау әскерлері қолбасшысының бірінші орынбасары Бауыржан Артықов құттықтады. Жауынгерлерге рух беріп, намысын қайрап, отан алдындағы борышын адал өтеуге шақырды. Шара соңында әскери шенділер ата-аналармен кездесіп, сұрақтарына жауап берді. Мен Алматы қаласынан осы десанттық шабуылдау бригадасына келгенімді мақтан тұтам. Болашақта алдыма қойған мақсаттарға жетуге тырысам және еліме берген антымда до конца өзімнің антымда тұрамын. Бүгін осы мен қарындасымның келгеніне мен өте қатты қуаныштымын және де болашақ ұрпаққа өзімді достойны көрсетуге тырысамын. Бригада командирі Бейбет Аманқалиевтің айтуынша, сарбаздар жыл бойында әскери істі оқиды. Оның ішінде оқу-жаттығулар, далалық шығулар, жауынгерлік атыс-шабыс әдіс-тәсілдерін меңгереді. Сонымен қатар әскери техниканы жүргізеді, парашютпен секіруді үйренбек. Алмат Хамид, Қазақстан Республикасы қарулы күштері Қапшағай гарнизоны баспасөз қызметінің көмегімен.